Перуде археологтар ежелгі Мачика мәдениетіне тиесілі құрылыс орын тапты. Мамандардың айтуынша оған 1700 жылдай болған ғимарат ақсүйектердің салтанатты шаралар өткізетіні орны қызметін атқарған деген болжам бар. Сонда қазба кезінде адам сүйектер мен құдайлар бейнеленген суреттерде табылған. Ал жалпы Перудегі ежелгі Мачика өркениеті біздің заманымыздың 1-8 ғасырларында елдің солтүстігінде дамыған. Қазіргі кездестірген ежелгі құрылыс орны 5 пирамидадан және тағы бірнеше платформадан тұрады. Бұл осы жерде үлкен мекеннің болғанын көрсетеді.